Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Амангелді Ғолманов. Бүгін көретіндеріңіз. Ақмола облысында туған қызын өз анасы бауыздап тастаған. Безбүйрек ананың мұндай қылмысқа баруына не себеп? Полиция қызметкерлері Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Коронавирусқа қатысты жалған ақпарат беретін өңірлер анықталды. Ол қай облыстар? Ауруханаларды аймақтарға бөлуісе толық жүргізілген жоқ. Әтижесінде пациенттер мен қызметкерлердің жұқтыру қаупі сақталып отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жауаптыларға қандай тапсырма берді? Асылбек Тойбек тарқатады. Спортзал мен бірнеше кабинетті жөндеуге бөлінген 250 миллион теңге. Таразда бір мектепті тұрғызуға жететін қаражат тиісті жерге жұмсалмаған. Оларда ешқандай қаражат жоқ екен, оны бізге демеуші тапты. Біз ауыл адамдар қайқын демеуші табамыз. Қомақты сома қайда кетті? Жауаптылар не дейді? Мерей Байеттің бейне материалында. Бірқатар өңірде коронавирустың жаңа жағдайларын жасыру дерегі анықталды. Бұл жөнінде індеттің таралуына қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңесте президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Дәлірек, мұндай дерек Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола, Қостанай облыстарында анықталған. Мемлекет басшысы өтірікті шындай сөйлету аса қауіпті құбылыс екенін түсіну керек деп, атқамінерлер тарапынан жіберілген мұндай олқылықты сынға алды. Ал еліміздің бас дәрігерінің сөзінше, Қазақстан эпидемиологиялық жағдайды бағалау бойынша сары аймақта тұр. Дерттің дендеуіне жол бермес үшін алдағы уақытта қандай шаралар қолға алынбақ? Асылбек Тойбек тарқатсын. Президент індеттің екінші толқыннан азаматтарды аман алып қалу үшін үкімет алдында маңызды міндеттер тұрғанын атап өтті. Алайда басшылар тарапынан шынайы деректі жасыру, дертке қарсы жүргізіліп жатқан күрес стратегиясына зиянын тигізетінін ескертті. Қазіргі ахуал жете бағаланбай, қабылданған шаралар толық жүзеге асырылмай отыр деді. Халықтың індеттен сақтану деңгейі төмендеп кеткен, медициналық ұйымдардың дайындығы да көңіл көншітпейді. Жақында жүргізілген медициналық ұйымдарды бағалау олардың дайындық деңгейінің жеткіліксіздігін көрсетеді. Денсаулық сақтау объектілерінің жартысынан астамында олқылықтар анықталды. Ауруханаларды аймақтарға бөлу ісі толық жүргізілген жоқ. Нәтижесінде пациенттер мен қызметкерлердің жұқтыру қаупі сақталып отыр. Іс жүзінде барлық өңірлерде жансақтау бөлімшелерінің жинақталмағаны байқалады. Атап айтқанда, коронавирустық инфекциясы бар ауыр науқастарды емдеуге арналған жеке дәрі-дәрмектер мен бірқатар медициналық өнімдер жетіспейді. Өңірлер емдеу хаттамаларын есепке алмай, өз қалауы бойынша дәрі-дәрмектерді сатып алады. Бұл өте маңызды мәселе. Әкімдерден денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп, осы мәселеге тиісті назар аударуды тапсырамын. Бұл ретте Қасым Жомарт Тоқаев аса қауіпті ауруды жоюға атсалысатын медицина қызметкерлерін қорғауға баса мән берді. Вирус жұқтырған және қайтыс болған дәрігерлерді қаржылай қолдау ісінің жалғасатынын айтты. Биыл мамыр айында ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында мен дәрігерлерді заңдық тұрғыдан және қаржылай қолдау жүйесін енгізу жөнінде тапсырма бердім. Үкімет осы жұмысты жеделдетуі керек. Қазіргі жағдайда біз коронавируспен күреске атсалысқан медицина қызметкерлеріне үстемақы төлеуді жалғастырамыз. Жалпы пандемия кезінде, яғни наурыз және қазан айлары арасында 90 миллиард теңгеден астам мөлшерде төлем жасалды. Жыл аяғына дейін осы мақсатқа тағы 140 миллиард теңге қаржы бөлінеді. Ал денсаулық сақтау министрі Алексей Цой халықты коронавирус инфекциясына қарсы иммундау үшін вакцина өндіруге және сатып алуға түрлі топтағы 3,6 миллион адамды вакциналауға үкімет резервінен 47 миллиард теңге қажет деп отыр. Сонымен қатар ол әлемде клиникалық сынақтан өтіп жатқан 42 вакцинаның 5-і қазақстандық екенін айтты. Для оказания качественной и своевременной помощи. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының оптимистік болжамына сәйкес, жаңа коронавирусқа қарсы тиімді вакцина 2021 жылдың 1-ші 90-нан ерте дайын болмайды. Қазір әлемде 200-ге жоқ вакцина жасауға үміткер бар болса, тек 42-сі клиникалық сынақтан өтіп жатыр. Оның 5-і қазақстандық кандидат. Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал соңғы 2 айда оптимистік болжамға сәйкес өтіп жатыр. Яғни қабылданған шаралардың нәтижесінде пессимистік болжам орындалған жоқ. Бұл потенциалды локдаунды бір айға
тексеруге мүмкіндік береді. Бұдан бөлек президент кәсіпкерлердің санитарлық талаптарды орындамай, шектеу шараларын қайта бұзу жағдайлары жиілегенін сынға алды. Қоғамдық көліктегі санитарлық ахуалда тұрғындарды қатты алаңдатып отырғанын айтты. Мемлекет басшысы карантинге қарамастан білім сапасының төмендеуіне жол бермеу керектігін де назар қалды. Ата-аналарды шыдамдылық танытып, қазіргі ахуалға түсіністікпен қарауға шақырды. Айта кетейік, еліміздің бас дәрігерінің дерегі бойынша 1 қыркүйектен 16 қарашаға дейін Қазақстанда 986 оқушы КВИ жұқтырған. Кезекші сыныптарда оқитын балалар арасында 288 жағдай тіркелді. Әсіресе онлайн оқитын оқушылар арасындағы сырқат деңгейі жоғары болып тұр. Асылбек Тойбек, Альтурия Хамиев, Алматы телернасы, Нұрсултан. Пандемияның екінші толқыны болса, Алматыда дәрі-дәрмек қоры жеткілікті ме? Құзырлы мамандарының айтуынша, дайындық көктемнен бері қолға алынып, бүгінде алаңдайтындай себеп жоқ. Осыған көз жеткізу үшін әріптесім Сая Меңдеке қаладағы қоймалар мен дәріханаларды аралап қайтты. Сюжетке назар салайық. Қала басшысының тапсырмасы бойынша Алматы республика бойынша бірінші болып тұрақтандыру қорын жасақтаған болатын. Қорға шаһар бюджетінен 10 миллиард теңге бөлінген. Оның 5 миллиарды қаладағы дәріханаларды қамтамасыз етуге, ал қалғаны стационарлардағы дәрі-дәрмек пен қорғаныс құралдары қорын толтыруға жұмсалып жатыр. Тек дәріханаларға тиесілі 40 миллион дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдардың бүгінде 36 миллионы жеткізілген, ал 16 миллионы нарықта сатылыпты. Қоймаларда медициналық препараттардың 21 миллион данасы бар. Жалпы шілде айының көрсеткіштерін, науқастардың емханаларға түскен көрсеткіштерін ала отырып, егер есептейтін болсақ, онда осы жылдың аяғына дейін 11600 науқас келіп түсетін болса, олардың емделуі үшін 1 миллион 444 мың дәрі-дәрмек қажет болып тұр. Бірақ қазіргі кезде осы Алматы қаласының емханаларында 3,5 миллион дәрі-дәрмектер бар. Оған қосымша 800 мыңдай дәрі-дәрмек СК-фармациядан алып келу керек осы жақын арада. Айта кету керек, интервенция мақсатында қоймаларда кем дегенде 8 миллионнан төмен болмайтын қор дайындалып тұр. Егер қажет болған жағдайда осы 8 миллионның ішінен қажетті дәрі-дәрмек нарыққа шығарылатын болады. Дегенмен қазір жағдай тұрақты. Дәріханалар мен емханаларға күнделікті мониторинг жүргізіліп тұрады. Екінші ықтимал болатын коронавирустың екінші толқынына дайындық ретінде әкімшіліктен қаражат бөлініп, тұрақтандыру қоры бойынша 1,600,000 система болу керек, бір рет құйылатын. Бізде қазір 9 миллионнан аса система бар. Система жаңа шприц 5 миллилитр. Соның барлығы әрқайсы 7-7 миллионнан кедендік қоймаларда тұр. Оны да уақытымен қазір осы қорды толықтырып отыру үшін алдырып отырмыз. Қазір қоймада қаланың тұрақтандыру қорынан шприцтің 10 миллионға жуық данасы бар. Жақын күндері оның көлемін тағы 7,5 миллионға арттыру көзделген. Одан бөлек қоймада 40 мыңнан астам дене қызуын өлшейтін құрал бар екен. Ертең тағы 128 мыңдан ас сынапты термометр жеткізілет деп жоспарлануда. Қала дәріханаларындағы жағдай да алаңдаушылық туғызып отырған жоқ. Мұнда да дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Тіпті кезек көп болып кеткен жағдайда қызметкерлердің кадрлық резерві де құрылған екен. Бұдан бөлек қосымша кассалық терминалдарда қарастырылған. Коронавирусты емдеуге қолданылатын барлық вирусқа қарсы, бактерияға қарсы препараттар, антикоагулянттар, витаминдік өнімдердің барлығының қажетті қоры жинақталған. Біздің дәріханада дәрілік заттар жеткілікті мөлшерде. Бұл Алматы қалалық әкімдігінің тапсырманы жедел орындауының арқасында, әріске жауапкершілікпен қарауының арқасында қол жеткізілген нәрсе. Тағы бір айта кететіні, биылғы жылдың көктемінде маскаға деген сұраныстың жоғары болуы қалада 6 бірдей ірі бетперде шығаратын компанияның ашылуына түрткі болды. Қазір олар күніне 982 мың дана бетперде шығаруға қауқарлы. Одан бөлек тағы 15 компания 27 миллион 700 мың дана медициналық бетперде шығарған. Сая Меңдеке, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Ал ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев дәстүрлі білім беру жүйесін қалпына келтіру қажеттігін қатап айтты. Әлемді жайлаған індет білім саласына зиянын тигізбеуі тиіс. Ол үшін мұғалімдер де, ата-аналар да жалпы азаматтық қоғам белсенділік танытуы керек. Алматы қаласының мектептері 2-ші 90-да қалай бастады? Олар мемлекет басшысының тапсырмасын қалайша жүзеге асырмақ? Тілшіміз Жанар Ғаниқызы біліп қайтты.
Күні кеше ғана мектеп оқушыларына 2-90 басталды. Алматы қаласының бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес, 1-ші сынып пен 5-ші сынып аралығындағы оқушылар үшін кезекші сыныптар ашылған. Ол үшін ата-аналар мектеп басшылығына өтініш жолдауы тиіс. Ал бір сыныптағы балалар саны 15-тен аспауы шарт. Сондай-ақ оқушыларды отырғызғанда әлеуметтік арақашықтық ескерілуі керек. Бұл 2-ші сынып оқушыларынан құралған кезекші сынып. Мұнда барлық санитарлық талаптар сақталған. Көріп тұрғанымыздай әлеуметтік арақашықтық ескерілген, оқушылардың барлығы бетперде таққан. Демек, мектеп басшылығы, мұғалімдер, оқушылардың өздері де бекітілген ережелердің барлығына асқан жауапкершілікпен қарайды. Медеу ауданында орналасқан нөмірі 33-ші мектеп лицейінде 178 бала білім алып жатқан 11 кезекші сынып бар. Олар екі ауысымда білім алады. Әр оқушы мектепке кіре берісте дезинфекциялық туннельден өтеді. Ал оларды күтіп алатын мейірбике әрбірінің дене қызуын өлшеп, арнайы қойын дәптеріне тіркеп отырады. Әр сыныпта кесте бойынша қосылатын кварц, медициналық бетперде, қолғап бар. Санитарлық ережелерді еске салатын жапсырмаларды жеткілікті. Ал сыныптардың қоңырау кестесі әртүрлі. Мақсат оқушыларды бір жерге шоғырландырмау. Санитарлық талаптардың сақталуын арнайы мониторингтік топ тексереді. Кезекші сыныптарда санитарлық талаптардың сақталуы біздің мониторингтік топтың бақылауында. Бүкіл мектеп барлық осындай қажетті құралдар жабдықтармен жабдықталды. Ал енді ата-аналар өздерінің балаларына күнделікті жаңағы бір шашуға жететін залалсыздандыру құралдарын алып жүруге және маскамен қамтамасыз етуге міндетті. Одан бөлек мектепте қашықтан білім беру жүйесі де қарқынды түрде жүзеге асырылып жатыр. Оқу жылының басында 245 бала арнайы техникамен қамтамасыз етілді. Ал отандық платформа арқылы білім беріп жатқан мұғалімдер өз жұмыстарына аса мұқият. Оқу сапасын аудандық білім беру басшысы мен мектеп директоры ұдайы қадағалап отырады. Тіпті онлайн форматта өтіп жатқан сабаққа арнайы логин арқылы кіріп қатысу мүмкіндігі қарастырылған. Біз біріншіден бұл жерде баланың білім сапасына өте қатты мән береміз. Барлық пәнді 100% қамтып, біз сабақтарына қатысамыз. Білім сапаны барынша төмендетпеуге біздің мұғалімдерімізде әкімшілік тарапынан да жұмыс жасалынып жатыр. Айта кетейін, Алматы қаласы бойынша барлығы 275 мектеп бар. Оның 205-і қазіргі таңда қашықтан жұмыс істеп жатыр. Ал 140 мектепте кезекші сыныптар ашылған. Жанар Ғаниқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Қазақстанда бір оқушыдан вирустық пневмония анықталды. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрайымы Айжан Есмағамбетова мәлімдеді. Ал күні кеше басталған 2-90-да 5-ші сынып оқушыларына мектептегі кезекші сыныпқа барып білім алу үшін рұқсат берілген. Яғни бұдан былай мектептерде 300 орынға дейін балалар оқуын жалғастыра алады. Сондай-ақ ол Нұр-Сұлтанда тағы бір мектеп карантинге жабылғанын айтты. Ал ұстаздар арасында биыл елімізде оқу жылы басталғалы 241 мұғалім коронавирус жұқтырған. Если вы обратили внимание, то дәстүрлі білім беру жүйесіне қазір рұқсат бере алмаймыз. Себебі вирусқа шалдыққандар саны күн санап артып келеді. Әсіресе мектеп оқушылары арасында көрсеткіш құбылмалы. Өйткені біз күнде мониторинг жұмыстарын жіті бақылап отырмыз. Сондықтан жасыл аймақта тұрған өңірлердегі оқушылардың барлығын мектепке баруына толық рұқсат берсек, ол өңірдің 1-2 күнде сары аймаққа еніп кетпеуіне кім кепілдік бере алады? Алматы сары аймаққа енді. COVID-19 инфекциясының таралуы бойынша мегаполис қауіптілігі орташа қала болып отыр. Бұл туралы еліміздің денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өткен жиында айтты. Бір тәулікте қалада 36 жаңа жағдай тіркелген. Одан бөлек сары аймақта Павлодар, Ақмола мен Қостанай облыстары және Нұр-Сұлтан қаласы бар. Ал қызыл аймақта Шығыс Қазақстан мен Солтүстік Қазақстан облыстары тұр. Басқа өңірлер әзірше қауіпсіз. Ал жалпы республика бойынша соңғы тәулікте 7 адам вирустық кесірінен көз жұмды. Тағы бір адам коронавирустық инфекцияның белгілері бар, пневмониядан мерт болған. Ал солтүстік Қазақстан облысы қызыл аймаққа кірді. Онда коронавирус жұқтырғандар саны күрт өсіп кетті. Қазір стационарларда 5000-нан аса науқас ем қабылдап жатыр. Өңірде 100000 адамға шаққандағы көрсеткіш шамамен 940 жағдайды көрсетті. Ал республика көлемінде орташа көрсеткіш 650-ді құрайды. Айта кетейік, өткен тәулікте Қазақстанда 602 адам індет жұқтырған. Елімізде қызыл аймақта Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстары тұр.
Егер аймақтарға бөліп қарастыратын болсақ, бүгінгі күні солтүстік Қазақстан облысы қызыл аймақта орналасқан. Репродуктивті сан 1:19, ал халықтың 100 мыңына шаққандағы көрсеткіш 59.3% құрайды. Біз қызыл аймаққа кірдік. Ал әлем елдері коронавируспен күресті тың тәсіл қолданып жатыр. Мәселен, Ресей астанасы Мәскеуде лифттерде автоматты түрде дезинфекция жасалады. Яғни жедел сатының ішіне сұйықтық шашылмайды, ультракүлгін сәулелер белгілі бір уақытта жағылып тұрады. Бастамашылардың сөзінше, бұл ондағы инфекцияны өлтіруге қауқарлы. Ал лифтте адам болса, жаңағы сәуле шашылмайды. Осылайша көрші мемлекет вирусты жоюдың жаңа әдісін тауыпты. Испания билігі қауіптілігі жоғары елден ПТР анықтамасыз келген азаматтарға айыппұл сала бастады. Аталған елге оралған адамдарда ауырмайтыны туралы қағаз болмаса 6000 евро төлеуге міндеттеледі. Сондықтан саяхаттаушы жауапкершілікті өз мойнына алып коронавирусқа тест тапсыру керек дейді Испанияның сыртқы істер министрлігі. Ал Швецияда кешеден бастап шектеу шаралары қатаңдатылды. Концерт, спектакль және спорттық шаралардың ұйымдастырылуына рұқсат етілмейді. Бірақ мектеп пен кеңселердің жұмысы жалғаса бермек. Аталған елдің билігі қоғамдық тәртіп туралы заңға өзгерісті енгізген екен. Заң бойынша карантин талаптарын бұзған адам 6 айға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жаңа заң 24 қарашадан бастап күшіне енеді. Айта кетейін, осы күні әлемде 55 миллионнан астам азамат коронавирус жұқтырған. 1,5 миллионға жуығы дерттің құрбаны болды. 38,5 миллионға тарта адам құлан таза айыққан екен. Ал вирус жұқтырғандар саны бойынша АқШ, Үндістан, Бразилия көш басында тұр. Ардақ ағайын, әлемдегі ахуалға қарасақ, коронавирусқа қатысты жағдай мәз емес. Сондықтан карантин талаптарын сақтап, көпшілік жерде маска тағып жүруді ұмытпайық. Хабарымызды төтенше жаңалықтармен жалғастырсақ, Ақмола облысында ащы суға сылқия тойып алған әйел өз баласын пышақтап тастаған. Оқиға туралы аудандарының біріндегі полиция бөліміне мейірбике хабарласып, 35 жастағы әйелдің жедел жәрдем бөліміне жеткізілгенін айтқан. Дастархан басында бас қосқан нәзік жандылардың ішінде қызы да болған. Олар өзара ерегесіп қалған көрінеді. Ұрыс керістің соңы анасының қызына суық қаруды ала жүгіруімен аяқталды. Полиция қызметкерлері Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы денсаулыққа қасы қана ауыр зиян келтіру бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Күдікті өз кінәсін толық мойындады. Одан әрі сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Доллармен сауда жасасаңыз абайлау қажет. Алматыда жалған доллар сатып келген азамат ұсталды. Еліміз қаржылық мониторинг комитетінің Алматы қаласы бойынша экономикалық тергеу департаменті жалпы сомасы 293.200 ақш долларын бірнеше рет сату фактісін анықтаған. Күдікті 100 ақш доллары номиналындағы 2932 дана жалған шетел валютасын сатып үлгерген. Сондай-ақ оның жалған 600.000 ақш долларын сату мақсатында өзінде сақтағандығы анықталды. Күдікті сот санкциясымен қамауға алынған. Жамбыл облысында 250 миллион теңге ауыл мектебіне спорт зал мен бірнеше кабинет қосу үшін бөлінген. Мейлі дерсіз, бірақ жаңа мектеп соғуға жетерлік ақша өз мақсатында қолданылмаған. 6 жыл бұрынғы іс қазір сотқа жетті. Кесірінен ауыл балалары талапқа мүлдем сай емес, бос бөлмелерді оқуға мәжбүр. Жамбыл облысынан Мерей Байет толығырақ айтсын. Оларда ешқандай қаражат жоқ екен, оны бізге демеуші тап дейді. Біз ауыл адамдар қаяқтан демеуші табамыз? Біздердің әкімнің не қажеті бар, басқаның не қажеті бар? Оны өзіміз жасаймыз онда. Бұл Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты Малтыбай ауылының тұрғындары. Ауыл әкімінен бастап облыс басшылығына дейін бармаған жерлері жоқ, бірақ естіген соңғы сөзіміз осы болды дейді. Әкімдіктегілер демеуші тауып тірлікті тындыруды ұсынды. Бірақ ауылдықтар 6 жыл бұрын 2 сынып пен 1 спорт залын қосуға 250 миллион теңге бөлінгенін түсіне алмайды. Оның өзі әлі басталмаған. Енді жергілікті билік сол қаржыны қайтаруға барын салып жатқан көрінеді. Онсыз жаңа жоба жасалынбайды екен. Соның кесірінен ауыл балалары талапқа сай емес тар кабинетте оқуға мәжбүр. Мен 6 баланың әкесімін. Менің балдарым бұл жерде химия пәні, физика кабинеті, еңбек кабинеті, лаборатория кабинеті, алдыңғы әскерлік дайындықта ондай нәрсе мәселе болған жоқ, ондай оқыған жоқ, ондай кабинеті болмаған.
осы ауылдың тұрғындарын жинап апарып районы әкімге ақылдасындар. Маған жауабын жібер деген. Жылқыбаев сөйтіп біздің район әкімге берген нұсқау. Біз район әкімге барып едік, бізді қабылдамай қойды. Телефон арқылы сөйлесем деді. Телефонға барсақ, телефонға қол тимейді. Тұрғындар аудан әкімі мәселенің мән-жайын түсіндіріп, тілдеспек түгілі түрлі сылтау айтып қашып жүр дейді. Айтуларынша облыс басшылығының ресми сайтына да жазылған өтініштеріне де бір жауапты көшіріп қайта қоя салады екен. Ал облыстық білім басқармасы өкілдері бұл мәселе алдағы уақытта шешіле қоймайтынын айтады. Өйткені жаңа мектептің сызбасын жасау үшін алдымен 6 жыл бұрынғы келісімді бұзу қажет. Облыстық қаржыдан, я болмаса республикалық қаржыдан бұндай ақша қарастырылмаған, себебі жобалық сметалық құжаттамалары әлі әзірленбеген, сол жобаны 2014-те аяқтау керек етін. Бүгінгі күнге дейін әлі аяқталмаған, бірнеше рет сот отырыстары болып. Алыстағы ағайын енді Қасым Жомарт Тоқаевтан көмек сұрап отыр. Одан басқа амалдары да жоқ, себебі жергілікті билік тілдеспек түгілі 6 жыл жыр болған мәселені естуге зауқы жоқ дейді. Ал ауылға жаңа мектеп салынбайды, себебі мұнда халық санында өсім жоқ. 2014-тегі сметалық жобаның тендер болса сотта жатыр. Сотсыз аяқталмай қараша қосымша кабинетке де жете алмайды. Мерей Байыр, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысы. Назарларыңызда жаңалықтар. Қазақстанда бұдан былай көп балалы отбасына жәрдемақыны тағайындау үшін өтініш беру электронды түрде жүзеге асырылады. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов үкімет отырысында айтты. Бұған дейін азаматтар қажетті құжаттарымен қағаз түрінде мемлекеттік корпорацияға жүгінетін және алдын ала сол құжаттарды алу үшін бірнеше ұйымдарға барып уақыт кетіретін. Енді осы процесті автоматтандыру нәтижесінде жеке тұлға және балалардың туылуы мен саны туралы мәліметтер проактивті түрде түседі. Нәтижесінде автоматты түрде жәрдемақы тағайындалады. Көп балалы анаға ол туралы SMS хабарлама жіберіледі. Бұдан бөлек жұмыспен қамту саласында электрондық еңбек биржасы мүмкіндіктерін кеңінен пайдалануда көзделіп отыр. Бүгінгі таңда жұмыс іздеп жүрген адам жұмыспен қамту орталығына барып, кезекте тұрып, тиісті жұмыс таңдау үшін орталық қызметкерлерімен байланыс жасауға мәжбүр. Жұмыс табылмаған жағдайда ақпараттық жүйе автоматты түрде адамды жұмыссыз ретінде тіркейді де, оған тиісті жұмыссыздыққа қатысты әлеуметтік төлемді практикті түрде есептеп тағайындайды. Жыл басынан бері Алматыда 283 көшенің жолы күрделі жөндеуден өткен. Оның ішінде қаланың шеткі аудандарындағы жолдың инфрақұрылымын жақсартуға аса басымдық берілген. Қазір барлық жұмыстың 95% аяқталды. Әріптесім Ұлағат Арғынұлы жаңа Алматы жобасы аясында жасалған жолдардың жай-күйімен танысып келді. Алатау ауданының тұрғындары бірнеше жыл бойы жол азабын тартып, тротуарлардың жоқ екенін айтып мәселе көтерген еді. Бұқара айтқан шағымнан кейін қала әкімдігі өткен жылы қызу іске кірісті. Ол үшін бюджетке түзету енгізіп, жол көлік инфрақұрылымын жөндеуге қаражат бөлді. Нәтижесінде бүгінде аудан жаңа кейіпке енген. Көшеге жол төселіп, жарықтандыру мәселесі де шешімін тапқан. Енді шүкір қазір бәріне жетіп отырмыз. Біраз жыл болды, осының бәрі көз алдымызда өтіп отыр. Жол түсті. Кәдімгі еш жері кем емес, ешқандай неден. Асфальтымыз бар, тротуарымыз бар, андай арығымыз да бар. Бұрын бұл жерде біздер деген тұрғанымызда біздер аяғымызға целлофан киіп центральный көшеге шығатынбыз. Өйткені асфальт болмаған. Енді қазір Аллаға шүкір асфальтымыз бар, освещение бар, көшенің бәрі таза. Қазіргі осы әкімшіліктерімізге Алатау қалалық әкімшіліктің бәріне рахметімізді айтамыз. Бүгінде ауданның 81 көшесіне тас жол төселген. Бұл жалпы ұзындығы 70 шақырым. Құрылыс жұмыстары 350 адамды еңбекпен қамтыған. Біз тұрған Балдәурен мен Тойшыбек Батыр көшелерінің қиылысында бір жыл бойына қарқынды жұмыстар жүргізілген. Су желілері мен кәрі жүйелері толығымен ауыстырылды. Жыл басынан бері қала бойынша ұзындығы 200 шақырым болатын 283 көше күрделі жөндеуден өтті. Қала әкімінің хабарлауынша, осындай ауқымды жұмыс әсерінен мегаполистің жол көлік инфрақұрылымы 80%-ға дейін жақсармақ. 12 мердігер ұйым жасаған жұмысына 3 жыл кепілдік береді. Осы уақыт аралығында жол бұзылып, қандай да бір ақаулар табылса, мердігерлер өз қаражатына жөндеп беруі тиіс. Басқарманың жоспары бойынша 200 қала бойынша 283 көше жөнделді, яғни жоспардан тыс қалан қала тұрғындарының сұранысымен екінші кезең бойынша тағы да 22 көше 16 шақырым жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда жөндеу жұмыстары 95%-ға аяқталды.
Бұдан бөлек қалада үш көпірдің құрылыс жұмыстары қарқынды істеліп жатыр. Онымен бірге жол жиегіндегі жүргіншілер жолы жөнделіп, жаңа аялдамалар салынуда. Лағат Арғын, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Алматыда таныстырылған Ай Азамат мобильді қосымшасын енді ұялы телефонға жүктеуге болады. Бүгіннен бастап қала тұрғындары алып шахар жайлы толық ақпарат алып қана қоймай, өз азаматтық пікірін білдіре алады. Қалалық бағдарламаларға дауыс беріп, мегаполисті дамытудағы ойын ашық айтуына болады. Сондай қаланың соңғы жаңалықтарымен танысып отырады. Мамандар бұл қосымша Алматы билігімен дүйім ел арасында кедергісіз байланыс орнататын электронды алаң дейді. Басты мақсат қала халқын Алматының қоғамдық өміріне қосу. Бұл қанша ағаш егілді. Мемлекеттік бағдарламалар арқасында қанша отбасы пәтер кілтін алды. Жалпы Алматының шеткі аудандары қалай дамып жатыр. Қанша саябақ пайда болды. Олардың толық мекен жайы қандай. Бір сөзбен айтқанда мәдениет және білім, экология саласындағы жаңалықтарды көріп, сіздер де қала өмірін жақсартуға атсалысасыздар. Мұнда дауыс беруден бөлек көптеген функция бар. Егер қосымшада қателіктер немесе арыз-шағым болса, Open Алматы кеңсесіне хабарласыңыздар. Соңғы 5 жылда Алматыға келген туристердің жалпы саны 85%-ға артқан. Оның ішінде шетелден келетіндер саны 1,5 есеге, ал ішкі туризм 2 есеге ұлғайған. Алайда биыл пандемия кезінде туризм саласы айтарлықтай зардап шекті дейді қалалық туризм басқармасы басшысының орынбасары. Оның айтуынша, Алматы келушілерді әсіресе таулы және оқиғалы туризммен баурайды. Шетелдік туристер ағынын ұлғайту және қаланы барынша танымал ету жүйелі жұмыс жалғасып жатыр. Соңғы 3 жылда қаладағы 26 тау бағыты жөнделді. Болашақта шағын хостел және кофеханасы бар Бутаковка шатқалында сапар орталығын салу жоспарда бар. Мұндай орталықтар Шымбұлақта да бой көтерді. Жаңа инфрақұрылымдық жобалар көбірек турист табуға септесет деген ойдамыз. Қадырлы көрермендер, ауа райының суытуы тұмау мен өзге де аурулардың қозуына алып келетін тағы да ескерткім келеді. Мұны дәрігерлер айтып отыр. Сондықтан денсаулықтарыңызды күтіп, барлық сақтық шараларын сақтауларыңызды сұраймыз. Қоғамдық орындарда бетперде тағып, арақашықтықты ұстануды ұмытпаңыздар. Баршаға ортақ ережелерді барынша сақтайық ағайын. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмам. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Дина Жанабекова. Дина, мархабат.